Сәлем достар, бүгін сіздерге пайғамбардың 7-ші қатқа көтерілуі туралы баяндап беретін боламын. Алдынан 7-ші қат аспан қақпасы ашылды. Бұл аспанның астына 7 қабат көк пен 7 қабат жер бір-ақ сыйып кеткендей екен. Бұл бос кеңістікті көріп, пайғамбарымыз ойланып қалып еді. Жәбірейіл періште, бұл Қасым деген алып періштенің орны. Ол Құдайдың әмірімен 7 қат аспан, 7 қат жерді түгел меңгеріп тұрған. Ол періште әдепсіздік жасап қойды. Оның ойына тәкаппарлық кіріп, пайғамбардың денесі менің жанымда тозаңдай ғана екен деп ойлады. Сол үшін Алла оны орнынан қуып жіберді. Енді ол сенің дидарыңды көру бақытынан айырылды. Енді қалған ғұмыры құсада өтеді деді. Пайғамбарымыз Қасым періштеге жаны ашып кетті. Ол қолын жайып, я жасаған Қасым періштенің ағаттығын кеше көр, оны орнына қайтар, дидарласайын деп жалбарынды. Сол кезде Жәбірейіл, ұлық Алла сенің құрметіңе ол періштенің күнәсін кешірді деп хабарлауы мұң екен. Алып періште қасына шаттанған халде жетіп келді. Ол пайғамбардан кешірім сұрады. Пайғамбарымыз да оны құшақтап, ұлық Алла кешірімді жақсы көреді деді. Қасым періште пайғамбардың жанына келгенде өзінің шыбындай ғана тұрқын көрді. Пайғамбардың рухы аспан асты, жер үстін түгел орап шарпып тұрды. Астамшылық ойлағаны үшін ұяттан өліп кете жаздады. Сапар жалғаса берді. Бір кезде бір топ адамды көрді. Олардың үстіне нұр сәулесі түсіп тұр екен. Жүздері жайдары, алдарына үлкен дастарқан жайылыпты. Дастарқанда пайғамбарымыз бұрын-соңды көрмеген ас тағамның түр-түрі толып тұр. Бір топ періште оларға қызмет көрсетіп ұшып жүр. Пайғамбар, бұлар кімдер деді. Жәбірейіл, бұлар жомарт жандар. Алла олардың кең пейіліне риза болып, оларға өзінің де жомарттығын паш етіп жатыр. Пейілі кеңге Хақ тағалада мол дастарқан жаяды деді. Пайғамбар олармен құшақтасып амандасты. Бірге отырып дәм татты. Пайғамбар, әй жасаған жомарт құлдарыңды үмбетіме көбірек жібергейсің деп асқа бата жасады. Бір кезде алыстан мұнартып тұрған айшықты көрді. Жақындап келсе үлкен мешіт екен. Жәбірейіл, бұл аспан мешіті, Бәйтүл Мағмұр деп аталады. Алла тағала әлемді жаратқанда осы мешітті қоса жаратты. Жер бетіндегі Бәйтүл Мұқаддас осы үлгіде салынған. Бұл жерде қисапсыз періште Аллаға мадақ айтып құлшылық етеді. Сауабын сенің үмметіңе бағыштайды деді. Мешіттің бір қақпасы алтыннан, бір қақпасы күмістен салынған. Зікірге жиналған періштелер алтын қақпадан кірсе, қайтарда күміс қақпадан шығады. Мешіттің бір қабырғасы алтыннан, бір қабырғасы күмістен, бір қабырғасы гауһардан, бір қабырғасы жақұттан жасалыпты. Пайғамбарымыз мешіттің ішіне кірді. Зүлкайл атты періште имам екен. Ол пайғамбарға сәлемдесіп, «Уа Алланың елшісі, біз сенімен бір дидарласуды аңсап жүредік. Бүгін Құдай сәтін салды» деді шаттанып. Пайғамбар намаз оқығысы келді. Ол Зүлкайлға имам болыңыз деп ізет көрсетті. Періште, «Уа Мұхамбет, сенің алдыңда біздің имам болғанымыз жарамас. Біз саған үййық, сен намаз бер. Сенің дәрежең бізден ұлық. Біз сіздің нұрыңыздан жаралғанбыз. Имамдыққа сіз лайықсыз» деді. Пайғамбар ізетпен михрабқа келіп тұрды. Зүлкайл әсем даусымен құйқылжыта азан шақырды. Сол кезде мешіттің іші періштелерге тола бастады. Періштелер көбейген сайын мешіттің көлемі де үлкейіп, кеңейіп кете берді. Пайғамбар мешіттен ұзаған кезде тағы бір адамдарды көрді. Олардың алдында дастарқан жаюлы екен. Бір жағында жақсы дәмді тамақтар тұрды. Екінші жағында сасық шіріген тамақтар тұрды.
Олар адал асқа қол созбай, тек шіріген асты жеп отыр. Беттері ұяттан қызарып кеткен екен. Пайғамбар бұлар кімдер деп сұрады. Жәбірейіл, бұлар өздерінің отауында адал жары болса да, бөтеннің әйеліне көзін сатқандар, адал жарының намысын таптағаны үшін о дүниеде адал асты жей алмай қор болады. Олардың мәңгілік азығы шіріген тағамдар деді. Пайғамбар адал жайылған астың аузын тиіп, жарына адал болу менің сүндетім, соған бекем болған үмбетімнің ахиретте де жейтін асы адалдан болсын деді. Бір уақытта пайғамбардың алдынан бір есек кездесті. Оның маңдайы ісіп, бет-аузынан қан сорғалап тұр екен. Құйрық жүндері жұлынып, алба-жұлба киіпте бір жаққа кетіп бара жатты. Пайғамбар мына есекті кім сабаған, құйрығы қайда деп сұрады. Жәбірейіл, Құдай тағала мал-мүлікті есектің кейпінде жаратқан. Дүние қоңыздар есекті ұстаймыз деп үнемі соңынан қалмай қуалайды. Есек оларға жеткізбейді. Олар хайуанға жете алмай, құйрық жүндерін жұлып, жамбасын қанатып тастаған деді. Ал есектің үсті басы неге қан жоса? Мал-мүлік ақ жүрек момындарға үйір болады. Олар қайда барса да ізінен қалмай еріп жүреді. Ақ жүрек адамдар мал-мүліктің алдамшы екенін жақсы біледі. Оны жанына жуытпайды. Есек оларды қуып жеткен сайын, момындар оны басынан сабалап, қасынан қуып жібереді деді. Пайғамбар одан өткенде бас аяғы жоқ ұзын сонар керуенге тап болды. Тізбектелген қисапсыз түйелердің үстіне жүк артылған. Пайғамбар одан өткенде бас аяғы жоқ ұзын сонар керуенге тап болды. Тізбектелген қисапсыз түйелердің үстіне жүк артылған. Пайғамбар, уа Жәбірейіл, бұл қандай керуен деп сұрады. Періште, бұл керуен мен жаралғалы бар. Содан бері тоқтаусыз ағылып жатыр. Әлі соңы көрінетін емес. Сыры бір Аллаға ғана мәлім деді. Пайғамбар керуенді көргісі келді. Түйелерге тек жұмыртқа артылыпты. Пайғамбар Алланың құдіреті мен Жәбірейіл екеуі бір жұмыртқаның ішіне кіріп кетті. Қараса, жұмыртқа дегені өзінше бір әлем екен. Олар сол әлемді шарлап келіп, күмбезі үлкен бір мешітке бас сұқты. Одан бір қарт ғалым жас балаға ақырдың кезінде Мұхамбет есімді соңғы пайғамбар дүниеге келеді деп болашақты болжап отыр екен. Пайғамбар мына көрініске қайран қалды. Жәбірейіл періште, Алланың жаратқан әлемі сансыз, оның есебі бір Аллаға ғана аян. Бұл хикметтерді жүрек көзі ашылған даналар ғана түсінеді деді. Пайғамбар да Құдайдың шексіз құдіретіне таң қалды. Осылайша олар тағы бірнеше жұмыртқаға кірсе, әрқайсысында бөлек-бөлек әлем, сан түрлі халық бар екен. Пайғамбар мен Жәбірейіл керуеннен өтіп, сапарын әрі қарай жалғастырды. Осы жерде пайғамбар үшін тағы бір қызықты уақиға болды. Кенеттен пайғамбардың құлағына баспалдақтан түсіп келе жатқан адам жүрісінің дыбысы естілді. Алланың елшісі, бұл не дыбыс деп сұрады. Жәбірейіл, бұл Біләл, сахабаң ғой, ол мұсылмандарды намазға ояту үшін азан шақыруға кетіп бара жатыр деді. Пайғамбар таң қалып тұрып қалды. Себебі ол кезде әлі намазға азан шақырып ояту салтқа еңбеген еді. Біләлдің азан шақыруы мұсылмандар Мәдинаға барған соң ғана сүннетке енген еді. Жәбірейіл, ей Мұхамбет, азан айту болашақта үмбетіңе парыз болады. Азанның даусы 7 қат жерге, 7 қат көкке жетеді. Оның даусын естіген періштелер қуанады. Жын сайтан қайғырады, қорқады. Бұл Алла үшін ең жағымды дауыс. Азанның даусы қияметті қашық етеді. Үмбетің азан айтуды тоқтатқанда қиямет қайым орнайды деді.